Қонақтар келген кезде 13 сіктің ғой сен деп атқан шығарсыңдар. Балам, әңгіме болып тұр, серьезный. Қандай? Дануна қолтық шаштың беремін екенін біліп қойды ма, әлде мен темекі шегетінін біліп қойды ма? В общем, мынандай әңгіме ғой. Айтшы тезірек, ашшы. Көріп тұрғанындай, қонақтар келді. Құдайға шүкір. В общем, Бүркіт аға бізбен тұрып жатыр қазір, квартирант секілді. Бля, біреу келейін деген, короче, ана сенің аты кім еді? Қалқан құлақ сары ешкі ғой. А, иә, иә, дұрыс айтасың. Барлықтарыңа сәлем. Папа, мынау қалқан құлақ емес, инопришленец қой. Инопришленец болсын, членец болсын, бәрібір емес пе, қонақ қой. Чатлақ, сен батяң айтып еді, сен жесткий өлеңдер шығарады екенсің ғой, бір айтып берші. Жаңа жыл деген харам, Дед Мороз баран, арақ деген арам. Сігіл үйден, ато амың шығарам. Может, шығармай ақ қоясың? Жарайды, кеттім мен. Негізі дұрыс болды, мынау қай қайдағы чантырапай балалар келе береді.